Елордада абайла жүргінші акциясы басталды. Бір ай көлемінде жауапты орган өкілдері күнделікті жол үстінде мектепке жақын жерлерде ақпараттық насихат жұмыстарымен айналысып, қала тұрғындарын сақтық шараларын күшейтуге шақырмақ. Оқу маусымы басталысымен оқушылардың жолда қауіпсіздігіне бағытталған жұмыста күшейетіні белгілі. Сол себепті әдеттегі мектеп инспекторына кезекті ауысым кезінде жергілікті полиция қызметкерлері де көмекке келеді. Бүгін осы тақырыпқа арналған жиында Бақытжан Малыбаев атқарылған жұмысты саралап, алдағы жоспармен бөлісті. Бірінші осы екінші қыркүйекте оқу басталады. Күнделікте таңертең түсте пересменка болған кезде, ауысым болған кезде, кешінде оқудан келе шыққанда со үш мезгіл біздің қызметкерлер со жақта қатан жұмыс істейді. Полиция қызметкерлері қанша ескерткенімен жолдағы қауіпсіздікке құлақ аспайтын азаматтар әлі де жетерлік депті тәртіп сақшылары. Тіпті қайғылы оқиғаға келетін жол апаттарына жаяу жүргіншілердің де кесірі жиі тиеді екен. Осы біздің Алтайда 21 жол көлік оқиғасы болды, адамдар мерт болды. Сондықтан бар ғой, сол 21 немнен жол көлік оқиғасынан 11 жол көлік оқиғасы мына жаяу жүргіншілердің кесірінен. Жергілікті полиция қызметінің басшысы сондай ақ көлігін рұқсатсыз жерге қойған азаматтармен де жұмыстың қыза түскенін айтты. Әсіресе мектептердің маңында мұндай фактілер жиі кездеседі екен. Кептелісті болдырмау үшін арнайы эвакуаторлар тартылыпты. Жыл басынан бері жол қозғалысына кедергі келтіріп, иесіз тұрған 1500 көлік әкімшіліктің коммуналдық тұрағына жөнелтілген. Елдос Сапарғали, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.